Құрама Штаттарының гимнін мемлекеттік тыңдадыңыздар. Енді ақштың құрамымен таныстыра кетейік. Джеймс Николс, Ричард Брэндон, Гарни Крид, Гарни Голден, Скотт Циммерман, Гивенс Джейсон, Брок Хэррис, Чендлер Минтон, Ти Джей Молтон, Брайан Минтон, Геррет Эдингтон, Дэнни Лей. Міне осы тізім бойынша осы реттік нөмірлермен 12 адам өнер көрсетеді. Және өткен жылы Қырғыз Республикасында өткен бүкіл әлемдік көшпенділер ойындарында өнер көрсеткен спортшыларды, көкпаршыларды да көріп отырмыз. Ал Моңғолияның құрама міне сіздердің алдарыңызда. Қуантай Қайыржан, Ғалым Дәулет, Байыс Досжан, Мұрат Ерлан, Айбарс Болат, Досанешан, Абджапар Абуғали, Үрстем Арслан, Ақби Бақытбек, Рыстас Түлек, Серік Жеңісбек, Мағжан Құрманбек, бас бапкер Мүшелбай Бұхарест Насетқан. Кешірім сұраймыз. Сонымен бәсекенің алғашқы кезеңдері басталуына шақ. Қос команданың жігіттері дайын болса, ортадағы төреші дәл қазір соны білетті, бәсекені бастайтын болады. Ортадағы төреші халықаралық дәрежедегі төреші Ақылбай Манкеев. Төрешінің алғашқы ысқырығы және кіші бірге шапқан қос команданың төрттігін көріп отырмыз. Бірінші болып Моңғол Халық Республикасының көкпаршысы Қуантай Қайыржан серкеге жеткен болатын, дегенмен жерден көтере берген кезде көкпар алаңның сыртына шығып кетті. Демек енді ортада жекпе-жек сайысы болады деген сөз. Жекпе-жекке екі спортшы шығады екі командадан, және ол екеуінің күшін сынауға берілетін уақыт 2 минут. 2 минуттың ішінде серке жерден көтерілмейтін болса, онда міндетті түрде атты адамды ауысатын болады. Құрметті көрермен, кеше Америка Құрама Штаттарының Түркия мемлекетімен ойнаған өздеріңіз жақсы білесіздер. Және Түркиядан 7-1 есебімен ойсырай жеңілгенді. Ал Моңғолия Халық Республикасының құрама көкпар командасы Қырғызстанмен кездескен, және ол бәсекеде Моңғолия 4-0 есебімен жеңіліс тапқан. Алғашқы мүмкіндік, және бұл шабуыл салымға ұласа мекен әттеген. Бұғали Абджапаров бұл жерде уысында тұрған салымды шығарып алғанын көрдіңіздер. Асықпай келді, ешқандай да қорғаныстың жоқ екенін көріп тұр. Соның өзінде келіп салымды серкені, яғни мәре сызығының тура жиегіне әкеп тастады. Қараңыздар, ешқандай да бұл жерде қорғаныс болған жоқ. Сондықтан тамаша салымда асықпай салуға мүмкіндік бар еді. Әбуғали Абджапаров сол дәл осындай жалпы командалық тартысын көрмейтін өздеріңіз жақсы білесіздер. Құрметті көрермен, сонымен бүгін Моңғолия мен Америка Құрама Штаттар арасындағы тартысты бәсекені тамашалайтын комментаторларыңыз. Міне тамаша салым, ардақты ағайын, бізді таныстыруға үлгертпеді. Бұл Қуантай Қайыржан, өте тәжірибелі ойыншы. Қуантай Қайыржан бірінші нөмірдегі команданың капитаны десек болады. Моңғол Халық Республикасының қорытына алғашқы салымды алып келді. Өте тамаша. Есеп 1-0. Сонымен бүгінгі ойынды тамашалайтын комментаторларыңыз мен Қайырхан Мәулен және менің әріптесім Аян Төлеген. Рахмет, Қайырхан. И снова здравствуйте, уважаемые телезрители, любители спорта. Я думаю, наш телезритель телеканала Каспорт уже потихоньку может привыкать к тому, что на этом дебютном чемпионате мира по көкпару в Астане на столичном стадионе Казанат комментарии мы ведем на 2 языках. Это в первую очередь для еще большей популяризации көкпара не только в нашей стране, но и для гостей,
которые приехали посетить нашу всемирную выставку Экспо 2017. Ну, все самое важное, самое интересное мы говорили вчера по ходу самой первого дня трансляции, объясняли правила. По ходу мы еще, конечно же, будем к ним возвращаться. Ну, а сегодня второй соревновательный день и... И, как вы видите, на ипподроме Казанат сражаются кокпаристы Монголии и Соединенных Штатов Америки. Кто бы мог подумать еще 10-5 лет назад, что такое возможно, чтобы был чемпионат мира и приехали бы спортсмены из-за океана на самом деле. Это большое достижение всей Ассоциации национальных видов спорта Казахстана. И очень много людей, очень много фанатов, которые болеют, в которых еще горит сильно кровь за национальные ценности. Так вот, благодаря таким людям и, знаете, в этом районе большинство живут наши братья-казахи. Порядка 100 тысяч человек на сегодняшний день живут, сохранили свой язык, традиции, культуру. И вот они не остались в стороне от такого большого праздника, Кокпара, праздника спорта, и приехали в Казахстан, в нашу столицу, для того, чтобы показать свое мастерство. 2-0 тем временем ведет монгольская команда в противостоянии с американцами. Ну, про американцев вообще много что можно рассказывать, потому что они являются изюминкой этого чемпионата, потому что приехали они из штата Огайо, они себя называют ковбоями. Ну, всем нам известны фильмы, вестерны про ковбойцев. Так вот, эти славные ребята из Америки приехали сюда, и, как вы видите, не просто приехали, они приехали играть, и даже более того, хотят победить. Но, как говорят в спорте, все приходит со временем, и опыт, и мастерство, поэтому именно в противостоянии с такими сильными командами, как Монголия, Казахстан, конечно же, можно будет приобрести уверенность и в будущем показывать самые высокие результаты. Игра, на самом деле, очень интересная. Вчера мы видели, как сборная Монголии противостояла кыргызской команде. Кыргызская команда — это один из фаворитов на соперником из Турции. Кайырхан, я вот со вчерашнего дня читаю в социальных сетях, читаю новости, не только на наших форумах, но и на кыргызских, на других сайтах, российских. И оказывается, на самом деле, очень большое внимание этот чемпионат мира привлекает. Очень большое внимание, очень много пишут, и все пишут восторженно. Причем мне понравился один момент, то что российские болельщики пишут, почему не в России провели этот чемпионат мира, но больше всего там переживали кыргызы. Они считают, что Кокбору, именно он должен провести свой первый чемпионат мира в солнечном Кыргызстане, но постарались и привезли его, тем более в рамках Экспо, в столицу Казахстана, первый чемпионат мира. А так очень много сожалели на самом деле наши друзья из Кыргызстана и говорили, почему у нас его нету. И они очень сильно следят за событиями. Я әрине, амандық болса, қазір таңда келіссөздер жүріп жатыр. Міне 5-ші нөмірдегі Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі келіп, осы жарыстың ашылу салтанатында қазақ тілінде сөз сөйлеп, құттықтап барша спортшыларды өзінің тілегін жеткізіп, жігіттерінің намысын қайрап кеткен болатын. Это тоже победа казахстанского спорта нашей страны. Сондай-ақ қазір таңда түрік телеарналары, қырғыз телеарналары дәл осы көкпарды Казспорт телеарнасы арқылы тікелей эфирде өз елдерінде көрсеткісі келеді. Оған қазір және сондай-ақ құрметті қазір 2010 көкпардың штаб-пәтерін Астанаға көшірді. Бұл біріншіден. Халықаралық федерация бар ұлттық спорт түрлерінің, ол да Астана қаласында. Сондықтан Астанада өтуі, Қазақстанда өтуі бұл заңдылық деп ойлаймыз. Оның үстіне тұңғыш боп қадам жасау қазақ елінің қолынан келгені бізге мақтаныш. Сонымен, құрметті көрермен, тағы да бір салымның куәсі болдыңыздар. Өте тамаша Ғалым Дәулеттің орындауындағы салым. Ойынның 10-шы минуты, есеп 4-1. Моңғол Халық Республикасы кеше осы чемпионаттың алдында пресс-конференция ұйымдастырып, Американың елшілігі
бүкіл журналистерге ақпарат айтқан болатын. Сол кездегі басты күндері айтқан. Америка көшпенділер ойындарында осы негізінен қызықтап келген көкпар қалай болар еді. Одан кейін мақпал болса әлем чемпионатына қатысуға өздері ұсыныс білдірді. Енді осыдан кейін дәл осылай бұл мемлекеттегі көкпарға деген қызығушылық жалғаса беретін болса, амандық болса, 2-3 жылдан кейін таңғалатын жағдай болмайды. Жаңа Аянның өзі де айтып отыр, мен әріптесім өткенде осыдан 5-10 жыл бұрын. Понравилось, как американцы на предматчевых конференциях не раз подчеркивались и выражали свое большое уважение нашим традициям, нашей любви к лошадям. Они прямо и так и говорили, что мы, как и казахи, тоже любим лошадей, мы любим вот такие вот конные игры. И они приехали сюда учиться. Вот что мне понравилось, вот и капитан команды говорил, и главный тренер. Они все говорили, мы приехали учиться у казахов. Ну, добро пожаловать в Казахстан, конечно же, мы скажем всем нашим гостям. Давайте будем смотреть, будем болеть за красивый кокпар, тем более, что все спортсмены горят желанием. Второй день уже показывает нам, насколько все остро, насколько все принципиально здесь проходит. Ну а все самое интересное, конечно же, нас будет ждать впереди. Пока что идет квалификация, 11 команд сражаются за звание лучших из лучших. Ну и пока кто из них выйдет из группы, пока что они борются по круговой системе. Серке Әбуғали Әбжаппаровтың тақымында, құрметті көрермен, екі топта 6-6 командадан 12 болуға тиісті, бірақ Әзірбайжан құрамасы кеше ғана айттық қатысалмауына байланысты бір топта 5 командадан. Сондықтан енді 27 тамызға дейін іріктеу сындары өтетін болады, және 27 тамыз соңғы екі ойын 3-ші орын үшін және ақтық. Әбуғали Әбжаппардың тақымында Серке, 7-ші нөмірдегі Брок Хэрис қалай қорған жатқан өздеріңіз көрдіңіздер. Аттың қапталын әдем алып келді. Әбуғали Әбжаппаров қамшына тістеп алып, Серкені тақымға басып, аттың тізгінін ары беріп, бері бұрып. Көкпар бәсекесі өте қиын ғой бір жағынан. Сондықтан да бұл жерде Серкені ұстап отыру, тақымға басу, тез шабуылдарды ұйымдастыру Америка құрама штаттарына кішкене қиындық тудырып жатыр. Дегенмен көш жүре түзеледі дейді қазақ. Және көш жүре түзетуге келгендерінде Америка құрама штаттарының азаматтары жасырған жоқ. Сондықтан ынта болса барлығы да оңалады дейтін сенім мол. Ал Моңғол Халық Республикасының жігіттері өте тәжірибелі, аттың жүргендері көрініп ақ тұр. Сондықтан да бұл жерде асықпай, аптықпай, шаршатпай, өздерін аттарында шаршатпай, көп жылдам шаппай, соқпай, ойын өртеңін көрсетуде. Сонымен есеп 5-1 Моңғолияның жігіттері жатқан көріп отырмыз. Қараңыздар, Америка құрама штаттарының палуаны Крит Гарни өткен жылы көшпенділер ойындарында да өнер көрсетіп, ерекше көзге түскен палуан және тақымға басып қалай кетіп бара жатқан көрдіңіздер. Мәреге жақындаған сәті бұл салым болуға тиісті және салым, құрметті көрермен. Крит ұлтымыздың көкпары әлемдік деңгейге жетті деген сөз. Да, и в самом деле не было такого в нашей истории, но это только начало, как говорят наши функционеры. Кайрат Сатыбалды, почетный президент Ассоциации национальных видов спорта, и Бекбулат, эти двое, на самом деле, фанаты национальных видов спорта, очень много сделали. И вот Кайрхан говорил, что и штаб-квартира в Астане находится, и ну, это практически значит, что мы главные сейчас в этом виде спорта на мировой арене. Ну и то, что Кокпар сейчас чемпионат мира. Сегодня был я, кстати, на ипподроме Казанат, и там такая атмосфера, на самом деле, очень спортивная, очень интересная, захватывающая царит. И поле, вот если вы по экрану своих телевизоров видите, насколько чистое поле, красивое, можно прийти, можно поболеть, тем более, что такие команды. Когда вы видели, чтобы американцы или монголы на нашей земле вот так вот играли Кокпар, причем чисто вот по, ну как настоящие заправские кокпаристы. Сейчас вот очередной. Засчитаете или нет все-таки? Кажется, за черту вышел, да? Бірақ Серкенің бір ғана ұшы, өздеріңіз көріп бір сирағы, бір мойны жиекке тиіп жатыр, және Ақылбай Манкеев ортадағы төреші. Халықаралық дәрежеде саналған жоқ. Бұл салым саналған жоқ. Да, конечно, Ақылбай Манкеев знает здесь все правила, все тонкости. Даже на 1 сантиметр, если туша, муляж будем говорить,
муляж выходит за пределы круга, то это уже, значит, не засчитывается. Но они будут выйти, можно подхватить муляж, тем более, что муляж он весом до 35 килограммов, и насколько это легко или тяжело все это сделать, знают только сами кокпаристы. Ну, если у вас есть знакомые, друзья, родные, кто занимается кокпаром, вы, конечно же, их видели на его... Меня рассказывал на тренировках, что вытворяют кокпаристы. Они, бывает, тягают до 80 килограммов железа, и это для них не предел, потому что очень много силы. Да, очень много сил нужно. Если вы посмотрите на руки кокпариста, то, конечно же, вы будете поражены. Да, не дают сейчас американцы захватить этот центр круга, но... И лошадь тоже сама чувствует, как нужно проскочить. И поэтому то, что он прочувствовал своего всадника, этот конь, это тоже играет большую роль. Не зря же говорят, что кокпари именно кони считаются на высоком уровне, потому что они быстрые, они массивные и понимают своего хозяина. Камон дейтін дауыстарын естіп отырмыз. Моңғол Халық Республикасының азаматтарының өз жерінің қарсыластарына айтын құрметтерін көрсетіп жатқан. Серкені кәдімгі сыйлыққа береді. Салымды сыйлыққа береді деген сөз. Бұл да, міне, Моңғолия мен Американың арасындағы ойында қазақтың дәстүрі жаңғырып жатыр деген сөз. Кәдімгі қонақ сыйлау, қарсыласты сыйлау көрсету, ол қазақтың табиғатында бар дүние, және бұл Крит Гарник өте тамаша салым. Керемет. Мастерски забил сейчас очередной гол Крис Гарник. Серкені сырғытып әкеп, өзінің жылдамдығын бәрін есептеді, салып кеткенін көріп. Ну, о чем мы и говорили, Кайырхан. Все приходит с опытом, все приходит со временем. 20-я минута. Первый период завершен. И, как вы видите, красивую точку в первом периоде ставит Крит Гарник, капитан сборной Соединенных Штатов. И сейчас они имеют небольшую возможность передохнуть. И далее будут биться. Всего 2 периода, как вы знаете. 2 периода по современным правилам кокпара по 20 минут. Ну и вкратце, если только кто присоединился к нашей трансляции, здесь, в принципе, правила такие же, как и во многих других игровых видах спорта. Есть и удаление за нарушение, есть синие, желтые, красные карточки. Вот у себя этот вид спорта, и тогда выйдем еще на больший уровень. Нет, не засчитали, да, сейчас, пока я говорил. Пытался американский всадник попасть в круг. Работают на трансляции, с ними вместе их и младший научный сотрудник, так будем называть, Амангельда Буранова. Все 3 наших ребят работают с утра до вечера на кокпаре только для того, чтобы вы, уважаемые друзья, телезрители телеканала Каспорт, все на своих экранах. Готовят ко второму периоду. Ну и мы тоже ждем, как все закончится. Видно, что американцы под конец первого периода втянулись уже в игру и должны показать все свое мастерство, все свои навыки. Тем более не зря являются они потомками ковбоев, о которых мы знаем из книг, из вестернов голливудских. Екінші кезеңнің 1-ші минуты және алғашқы 25-ші секунд аяқтала берген тұста көрдіңіздер, Рүстем Арслан атты Алуан тағы бір салым гол жеткізді. Есепті осылайша 7-де 3-ке жеткізді. Жалпы Моңғол Халық Республикасының жігіттері бұл жерде расымен де өздерінің өте тәжірибелі екенін көрсетіп отыр. Қанша дегенмен Алтайдың етегінде
қобданың жағасы. Назарларыңызға Түркия Республикасы мен Тәжікстан Республикасының және Қырғызстан мен Өзбекстан Республикасының құрама командалары арасындағы тартысты бәсекені тамашалайтын боламыз. Дәл қазір қайталап көріністен Рүстем Арсланның қандай салымға қол жеткізген көрдіңіздер. Додана айналып өтіп, командалық әріптестері оған жол ашуына мүмкіндік берді. Одан кейін командалық әріптестері тиісінше қорғанысты сыпырып алып тастады. Осы кезде дәл мәренің үстіне Рүстем Арслан Серкені тастап кеткенін көрдік. Жануарларды қорғау ұйымы бар, бүкіл әлемдік. Сол ұйымның шешімі, яғни өтініші десек те болатын шығар. Осы Серкеге байланысты осындай Серкенің баламасымен, яғни муляжбен ойнауды ұсынған болатын, және оны Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлері қауымдастығы 8-3-ге жеткізіп отыр. Мұрат Ерланның тастаған салымы жалпы астындағы торы тұлпардың қандай жарап тұрғанын көрдіңіздер. Қарасаңыздар, қазір қайталап көріністен байқайтын боламыз. Және бұл жерде Серкен осылайша алды да тақымға басып, тура үстіне барған кезде қарасаңыздар, міне бұл жерде тізгінді әдемі тартып қалып, бүкіл қорғаушыларды алға қарай асырып жіберді. Осылайша асықпай барып, тура мәренің қақ ортасына Серкені әдемілеп тастап кетті. Осылайша келген муляж қазір таңда Серкенің рөлін атқарып отыр. Енді әр түрлі пікір бар. Қанша дегенмен Серкеге жетпейді десе, бірі осы муляж дұрыс деген сияқты. Дегенмен де әлем чемпионаттарының ережесі болса, әлем халықтары келгеннен кейін дүниежүзілік шешімдерге бағынуға тиістіміз. Соның нәтижесінде осындай тұжырымға келді. Және бұл құрметті көрермен ешкімге зиян екенін айтады. Керісінше ешкімді шошытпайтын бәсекелердің бірі болды. Қазір бөркін шешіп кірісіпті 11-ші нөмірдегі Ырыс Тастүлек. Ырыс Тастүлек деген атының өзінен бұл өңірдегі ұлттық спорттың ерекше дамығанын көріп отырмыз. Қыран құсты Тастүлектің сыртына шығып кетті. Енді ортада қайтадан жекпе-жек сайысы болады. Екінші кезеңнің 5 минуты өте шықты, құрметті көрермен, және 5 минуттың ішінде Моңғол Халық Республикасы 2 салым салып үлгерді. Есеп 8-3. Ортада дәл қазір жекпе-жек сайысы. Әзірге екі команда да бір-біріне өте қатты ойын өрнегін көрсетіп жатқан жоқ. Ескерту қағазын алғанда спортшылар дәл осы ойын барысында көріп отырған жоқпыз. Қараңыздар, Скотт Циммерман құрметті көрермен, өткен жылы бүкіл әлемдік көшпенділер ойында ойнаған болатын. Айтып ауыз жиғанша қазір төрешінің сары немесе көк қағазын алатын белгілі болған сияқты спортшы. Үшінші нөмірдегі өздеріңіз көріп отырсыздар, моңғолиялық спортшы Душан Байс 5 минутқа ойыннан шеттетілді. Оның негізгі себебін өздеріңізде көрдіңіздер, қайталап көрінісінде көретін боламыз. Яғни жекпе-жек бітпей тұрып, жекпе-жектің алаңына ешқандай тыс жекпе-жекке шыққан спортшылардың бөлек спортшы кіруге болмайды. Осы сәттен де Душан Байстың атының алтын баяғы шеңбердің ішіне кіріп еді. 5 минутқа тысқа шығады. Яғни қаранарға отырмыз. Сонымен ары қарай бәсеке жалғасса, Америка құрама штаттарының жігіттеріне қазір есептеселуге мүмкіндік бар. 4-3, яғни 3 қана моңғолиялық спортшы ойын өрнегін көрсетуде, және американдықтар бір спортшыға басымдау. Қазір екі команданың өкілдерінің арасындағы тартыс. Ақбек Бақытбек өзінің тұшқыл балуан екенін көрсетті. Аттың тізгінін бұра отырып сол қолмен тартып алуға кіріскен, бірақ американдық балуанның да
Бұла күштің есі екенін көріп отырмыз. Сәл ғана еп жетіспейді, әйтпесе бар ғой. Досан Ешшан. Ортада жекпе-жек сайысымен әрі қарай бәсеке жалғасатын болады. Моңғол Халық Республикасының 3-ші нөмірлі ойыншысы Досжан Байыс 5 минуттық қаранарда тұр. Жалпы кезінде, құрметті көрермен, көкпарда арнайы қаранар жасатқан, ережені қатты бұзған адамға өздеріңіз жақсы білесіздер, қаранар дейтін қазақтың жазасы еңкейтіп бұғып соның ішіне кіргізіп қоятын болған. Енді қазір таңда қаранардың орнында қызыл, жасыл, сары карточка бар. Сол карточкалармен көрсетеміз, қағаздармен, яғни. Сондықтан да оның өзі бір қаранарға тұспа-тұс тезек болатын шығар деген ай. Бұл жерде 5-ші Скотт Циммерман тамаша жекпе-жектен серкені көтеріп болған, бірақ оның қарсыласы Ақби Бақытбек расыменде өзінің қанда бар қасиетке тән құрметін көрсетіп, атқа қайта Скотт мініп алғанша күтіп тұрды қарсыласын. Оның өзі құрмет қой, енді былайша айтсақ. Скотт Циммерман алса екен дейтін үмітпен жүр, бәріміз де солай үміттеніп отырмыз, және серкені тақымға басуға мүмкіндігі бар еді, бірақ жерге құлатып алды. Скотт Циммерман, Крид Гарник, Голден Гарник, жалпы Гарниктердің әулеті, Скай Гарник жаттықтырушылары баршасында өткен жыл бүкіл әлемдік көшпенділік ойындарында өнер көрсеткен палуандар. Олар өздері регби ойынымен айналысатын болғандықтан көкпарға бір табан жақын болса керекті. Қуантай Қайыржанның тақымында серке. Қуантай Қайыржан қазір командалық әріптестеріне серкені ұзатып жіберуде мүмкін. Жаңа ғана Моңғол Халық Республикасына бірінші кезеңнің соңында комон деп америкалық қарсыластарын шақырып ап, тақымына серкені басып берген досы Қуантай Қайыржан болатын. Қазір Қуантай Қайыржан Ақби Бақытбекке серкені ұзатты. Ақби Бақытбектің тақымында серкені тура мәренің тұсына ойраған кезде бере салу керек. Ұзатып серкені қазір 6-ші нөмірдегі Досан Ешшан серкені басып шабуылға шығып келе жатқан сәті, және Ақби Бақытбек оның қасында. Әттеген ай, серкені ойын алаңның сыртына шығарып алды. Қойшы көп болса қойыр әмулеттің кейпінде болды. Сіздердің назарларыңызда Скай Гарник, Америка құрама штаттарының бас бапкері. Расыменде өзінің спортшылары үшін, өзінің көкпаршылары үшін қайғы жейді. Десекте өздері атап өткендей, мұндағы келгендегі басты миссиясы көкпарды үйрену ғой енді американдықтардың. Ортадағы төреші, ортадағы шеңберге қос спортшыны шақырып, жекпе-жек бәсекесін бастайтын болады. Халықаралық дәрежедегі төреші Ақылбай Манкеев өзі де атақты көкпаршы болған палуан. Әлі күнге дейін жаппай көкпарда шабады, дегенмен командалық көкпарды қойды. Аударыспақтан 2 дүркін Азия чемпиондары, Азияның абсолюттік чемпиондары, Қазақстанның 9 дүркін, 6 дүркін, 12 дүркін чемпиондарын шығарған жаттықтырушы қазір таңда Ақылбай Манкеев. Қазақстанға еңбек сіңген жаттықтырушы осы Ақылбай Манкеев. Сонымен Әбуғали Әбжаппаров ортада, ал оның қарсыласы Гивенс Джейсон. Гивенс Джейсон еңкейді серкеге. Ай, әттеген ай. Серке де жоқ, салым да жоқ. Үзеңгіден де шыға алмай жатыр. Аты да қозғалмайтын бір осы кісілерге бір қиып қойғандай ат екен. Бәрекелді. Қазақ айтады ғой, жас бала құлаған кезде жетіге жеткенше жерден таяқ жейді дейді ғой. Сол сияқты бұл азаматтардың да көкпармен айналысқанына 1-2 жыл болды. Сондықтан тәжірибе жинағанша әлі жерден көп таяқ жейді енді. Оған дау жоқ. Бірақ аттан құлады ма екен деп жатып ап, жедел жәрдемнің көмегіне жүгініп жатқан американдық азаматтарды көрмедік. Осы қуантады. Әйтеуір ынта бар, қызығушылық бар деген сөз. Сонымен Әбуғали Әбжаппаровтың тақымында серке, Ақби Бақытбекке қайта бермесе болғанда.
мәре сызығының үстіне жақындағанда қорғанысы күшейді американдықтардың. Оны ар айналдырып, бер айналдырып, Әбуғали Әбжаппаров қазір өтіп кетуге тырысқанымен американдықтар қорғанды, бірақ қорғаныстан ештеңе шықпады. Ойынның 33-ші минутында Әбуғали Әбжаппаров өзінің дублін жасады. Яғни икс алымның авторы атанып отыр осы ойын барысында. Да, после длительной паузы все-таки мы увидели снова гол, и сейчас он на счету у сборной Монголии. Не зря все-таки Монголию называют также одним из сильнейших на этом турнире. Не раз они были в гостях у нас, и поэтому, конечно же, и да, и у себя вроде в Монголии они частенько играют в захватывающую игру. Ну а что касается американцев, мне кажется, они немного устали. Все-таки очень высокий темп пришлось им выдержать на протяжении первого периода. Очень хорошо они играли, но вот видите, во втором периоде, ну вот это как раз таки момент, когда даже, как сказал мой коллега, никто не будет смеяться, потому что это игра, здесь погоня за тем, кто первым возьмет серке из малого круга. Шенбер называют круг, ну, чтобы вы понимали значение этих кругов. И сейчас... 97 жыл туған, өте жас шабандоздардың. Вот, Кайырхан, раньше было такое мнение, что в кокпар могут играть, вот, по-настоящему красивые, качественные кокпар могут играть спортсмены, достигшие 40-летнего возраста, то есть старше 35 лет, это те люди, которые уже имеют опыт, мастерство, силу за своими плечами. И вот эти спортсмены могут показывать самый настоящий захватывающий кокпар. Но на этом чемпионате мира мы видим очень много молодых игроков. Ну и в последние годы чемпионаты Казахстана, другие международные турниры. Очень много молодых игроков пришло к нам постоянно пополняют нашу команду, из года в год появляются новые таланты, и можно сказать, что кокпар на сегодня очень сильно омолодился, очень молодым стал кокпар на самом деле, игра молодых. Енді әрине, қазақтың өзі айтады, негізі көкпар жастықтың ойыны ғой расымен де. Алмас қылыш қын түбінде жатпайды деген секілді қылшылдап тұрған жастық шағында екі жаққа бірдей еңкейіп, серкені екі тақымға бірдей басып жүрген жігіттер енді нағыз көкпарда ойын көрсетеді. Ал енді кішкене жасы егде ауырлығы оны ентелетіп алып кетті. Қазір қайтадан алып беретін сияқты. Жоқ, серке ойын алаңның сыртында. Содан айтқымыз келгені, құрметті көрермен, расымен де көкпарда нағыз тепсе темір үзетін, білекті, жүректі, қайратты жігіттер ойнайды. Ал жаңағы өзің айтпақшы, жасы кішкене егделеу тартқан спортшылардың көбісі тактикаға жұмыс істейді. Қорғаныста өте әдемі өнер көрсетеді. Ал негізінен салымды апарып жерден еңкейіп алатын жастар ғой. Жас өзінікін алады дегенмен. Да, конечно. Ну, значит, в команде тоже делится. Есть свои защитники, есть нападающие. И здесь как раз-таки опытный тренер распределяет состав таким образом. Крит Гарник қазір серкен тақымына басты, бірақ все-таки добились американцы. А в свои ворота, получается, ворота своего соперника. Иә, өзінің қарсыласының қазанына апарып берді. Енді жоқ, Гарник Крит. Нет, засчитывают в пользу американцев. Иә, Все верно. Здесь американский кокпарист. Бұл жерде қараңыздар міне. Серкені Крит Гарник басып шықты да. Конечно же, любой гол, каждый гол дает эмоциональную поддержку. Голы не поставят красивую точку в этом матче. Қараңыздар қандай серкеге келіп еңкейгенін, бірақ іле алмай қалды. Сейчас еще есть время. Счет 9-4. Сразу видно, как американцы воспряли, стали играть более живее, потому что... Крит Гарник қазір серкені қайтадан тақымға басып шықты, бірақ рады.
Расымен де құрметті көрермен, енді мен де бұл кісіні түсінемін. Жалпы Крит Гарник өзі азамат жігіт екен. Өйткені 1-2 салымында осы Қуантай Қайыржан, Болат Айбарыс сияқты, Құрманбек Мағжан сияқты Моңғол Халық Республикасының құрамасынан жігіттер көп салымында. Енді соның Ну и вот он такой вот ответную благодарность. Қазақ айтады, сыйға сый, сыраға бал деп жатады ғой. Сондықтан енді сыйлағанның құлы бол деп Крит Гарникте мен сендердің тақымдарыңа басып бермей-ақ қояйын, өзім апарып салайын деді ғой деймін шіркін. Есеп енді дөңгеленбей тұрады өзде. 9 салым болып тұрады, соны дөңгелетіп 10 қылып. О чем я и говорил, уважаемые друзья. Поставили все-таки монголы усилиями американца красивую точку в этом матче. В принципе, время уже закончилось. И да, тем самым сборная Соединенных Штатов уступает Монголии со счетом 4-10. Онда 4 есебімен Моңғол Халық Республикасы жеңіске жетті. Соңғы салымдарын сыйға алды. Крит Гарник кішкене шатастырып алды. Біздің жалпы қазақстандық көкпаршылардың арасында да дәл осындай өте қызықты әңгімелер көп. Көкпаршылардың арасында жүрген кезде басқа қалаларда көп боламыз. Сол кезде расымен де көп естиміз, бірақ енді оны эфирде толыққанды тарқатып айту үшін таңды таңғыруға болады. Өйткені көкпар тарқандықтың ойыны, кеңдіктің ойыны, достықтың ойыны, әзілдің ойыны кейде. Сондықтан ондай нелердің баршасы да болып жатады. Крит Гарник есесіне бұл өзінің, яғни қарсыластарына апарып бір салымды салып бергенін кем дегенде 5 жылда азық етеді. Да, и в самом деле такое, оказывается, бывает в кокпаре автоголы. Ну, как и в любом виде спорта, чего ж скрывать, совсем недавно вы видели матч Селтик Астана, и тогда наши футболисты умудрились сразу 2 автогола забить. Причем это было на таком высоком уровне в плей-офф Лиги Чемпионов. Поэтому здесь, конечно, цена совершенно другая, тем не менее. Ну, мы видели радостную улыбку Криса Гарнита, это самое главное на этом турнире. Он забил гол, хотя и против себя, тем не менее. Бастысы салым. Самое главное намерение. Самое главное, он хотел забить. Ну а куда забил, это уже другой вопрос. И снова лучшие повторы, хайлайтсы второго периода нашему вниманию. Құрметті көрермен, енді тағы да бір естеріңізге сала кетейік. Бұл көкпардан тұңғыш рет ұйымдастырылған әлем чемпионаты болатын, және осы әлем чемпионаты барысындағы Америка құрама штаттары мен Моңғол Халық Республикасының